Қалайсыңдар, құрметті достар? Сіздермен бірге «Денсаулық үшін» каналы. Бүгінгі видеода жүз жасауға көмектесетін жеті ереже туралы айтатын боламын. 100 жасағыңыз келсе, видеоны мұқият тыңдап, соңына дейін қараңыз. Достар, видеоны бастамас бұрын каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар, лайк басып қойыңыздар және достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Алдағы уақытта бұдан да керемет видеолар шығып тұрады. Ал бастайық, достар. 100 жасауға көмектесетін жеті ереже. Дәрігерлердің айтуы бойынша, әрбір адам келесі ережелерді орындай отырып, денсаулығын бір қалыпта ұстай алады. Бірінші, салауатты өмір салтын ұстану. Физикалық жаттығу жасамау адам өмірін 4 жылға азайтады екен. Физикалық жаттығулармен айналыспайтын адамдар жүрек ауруына шалдығуы әбден мүмкін. Сондықтан да, достар, физикалық жаттығу жасап жүріңіздер, көп қозғалған жақсы. Екінші, холестерин деңгейі